Армысыздар көрермен, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін Skype арқылы Текелі қаласының санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқарма басшысы Жанат Қайролдаұлы Мұсабековпен байланысқа шығамыз. Жанат Мырза, қалыңыз қалай? Қалыңыз жақсы. Дауысым анық естіле ме? Дауысымыз тексеріп алайық, байланысқа. Жақсы, жақсы. Жақсы, енді ендеше сұхбатымызды бастайық, қаладағы қазіргі ахуалдан бастайықшы. Нендей жағдайлар жасалып жатыр? Екінші толқын басталып кетті ме сіздің қалада? Енді Текелі қаласы өздеріңізге мәлім, табиғаттың бір жақсы жерінде орналасқан, екі таудың арасында барлық қолайлы жағдай жасалған. Енді бүкіл жұқпалы ауруларға келетін болсақ, бүгінгі күні жұқпалы аурулар жылдан жылға басылып келе жатыр. Мысалы, іш аурулары былтырлары жетеу болса, биылдары алтау. Жаңағы бруцеллез деген ауру бар, жылда үшеу болған, биыл екеу. Енді осының ішінде ең көп тарайтын ауру жылдағы сары ауру. Өздеріңіз білесіз, сары ауру бұрындары алдыңғы жылдары осыдан 10 жыл бұрын өте көп болатын. Қазіргі мысалы Текелі қаласында осы кейінгі жылдары сары ауру жұққандар жоқ. Өйткені осыдан 10 жыл бұрын балаларға сары ауруға қарсы прививка жасалынып жатыр. Соның арқасы деп өзім ойлаймын. Одан кейінгі мәселе мына вирусты гепатит жаңағы сары ауру. Одан кейінгі эхинококкоз деген ауру бар, мына малдан жұғатын. Алдыңғы жылы үшеу болса, биыл біреу ғана случай болды. Туберкулез ауру 19 жылы 10 болса, биылғы жылы бар жоғы 6. Қалған аурулардан тазамыз. Енді бәріңізге белгілі, мына коронавирус деген ауру, енді бүкіл дүниежүзінде пандемия болып жатыр. Соған байланысты бізде үлкен шаралар атқарылды. Бүгінгі күні 400-ден аса ауру тіркеліп тұр. Былтырғы жылы бірінші валына дейді ғой, бірінші валына жаңағы августқа айына дейін болған, августта 286 жағдай болды. Одан кейінгісі екінші валына, бүгінгі күні екінші валына дейді, сол мына ноябрьден басталды. Ноябрьден басталғанына 129 адаммен бүгін тіркеліп тұр. Осы қазан айынан басталғалы 400-ден аса адам тіркелді ме науқас? Жоқ. Әлде сіз барлығын қосқандағы? Бірінші балына 286. Мынау неде июль август айларында. Одан кейін тоқтады ғой. Үш айдай тоқтады. Сентябрь, октябрь, ноябрьдің басынан ақырында басталды. Одан кейінгі осы күнге қазір 129 ауру тіркеліп тұр екінші балына бойынша. Енді оның ішінде жаңағы симптомны дейді, жаңағы ауру белгілері бар 109 адам, қалғандары 299-ы бессимптомный, жеңіл түрімен ауырып жатыр. Енді бізде жазда сол август айларында Талдықорғанда инфекциялық больница болмағандықтан біздің Текелі 135 орындық Текелі қаласының провизорный отделениесі, жаңағы бүкіл Талдықорған регионында ауырған адамдардың бәрі бізге келіп, осы жерден сортталып, жаңағы сол кезде кішкене ауру көтерілгені байқалды. Енді бүгінгі күні жаңағы осы январь айында осы екі үш күннің ішінде 41 адам тіркеліп отыр. Оның бәрі жаңағы бессимптомный дейді ғой, жеңіл түрі. Енді осы біздің бақылауымыз қарасақ, алдыңғы бірінші толқында өте көп өлім жітім болса, қазіргі толқындары жай баяғы грипп дейді ғой, баяғы грипптан да жеңіл болып жатыр. Тұмаудан. Кейін кезде мысалы ана ауру ошақтарындағы мен өзім выборочно телефонмен алып сөйлесіп отырмын. Қалай ауырған мұрымыз кішкене суақты, қалған аурулардың бәрі өте жеңіл түрмен ауырып жатыр. Сондай жағдай бүгінгі күні Текелі қаласында. Жақсы. Енді бірінші толқында да біз енді түрлі жағдайлар орын алды ғой, енді өкпені желдету аппараттары жетпей жатты, оған қоса дәрі-дәрмекпен де қамтамасыз етілмедік, енді оны жасыратыны жоқ. Қазір қалай жағдай? Екінші толқын енді басталып кетті деп жатырмыз. Өкпені желдету аппараттарымен қамтамасыз етілген бе? Қаншау бар сіздің қалада? Иә, бүгінгі күні
Bugün aldığımda tolkunda köp degen kemşilikler bolsa, sonun bari osu jıl boyu, jıldın ayağına deyin özgörüldü. Endi bizde Tekene kalasında 135 orunduk jaksı balnitsamız var. Kompaktni. Onun içinde biz endi mına algoritm deyip, aurudun algoritm boyunca biz onun için jayağı ауру шыққанын алдын ала март апрель айларында арасын бөліп жағы қызыл зона жасыл зона дейді ол жағы грязный зона чистый зона дейді жұқпалаулар солай бойынша бәрін реттедік енді бізде бізде 20 койкалық инфекциялық больница бар одан кейін бізде бұрынғы жағы наркология болған наркодиспансер соның орнына біз жағы провизорное отделение аштық birinci tolkunda. Hazır günü infeksiya balitse var. Bugün günü 20 tösöktük. Jağı terapiyadan jağı izolator aşıp koyduk. Şimdi bizde simptom barlarda skoru pomış, jağı jedil jardim Taldorandağı jağıdan aşılgan balitse alıp kedik. Kalgandarın biz yoşağında jağı simptomu joktarın yoşağında kadoğala alamız. Olar jağı üylerinde oturat, jağı raspiska alamız. 14 күнге дейін шықпайды, шықпайды. Оны жаңа біздің врачтарымыз оны телефонмен абызбон дейді. Звандап, бәрін жағдайын біліп отырады күнделікті. Жаңа контактыларынан 2-ші, 3-ші күні анализ алынады, содан кейін 12-ші күні анализ алынады. Егер таза болса, ол ошақ жабылады. Енді бүгінгі күні 4 мобильді группа құрылды. Оған жаңағы әкімдік арқылы 2 машина бөлінді. 4 мобильді группа жаңағы температурасы бар, жаңағы ауру ошақтарды аралап, жаңағы қайсысын бансаға жатқызатын, қайсысын үйде қалдыратын, жаңағы распискін алып, жаңағы медициналық шараларды ұйымдастырады. Оның ішінде біздің адамымыз бар, жаңағы бәрі жұмыстарды солар атқарып отыр. Енді бүгінгі күнге айтсақ, енді кислородный, жаңағы алғашында кислородный баллонына жетпеді ғой. Бүгінгі күні бізде 10 ИВЛ аппараты бар, кислородный концентраттан 32 бар. Бізде енді содан кейін мына 12 кислородный тошкі дейді. Жаңағы терапия, хирургия, роддомда ұйымдастырылды. 12 тошкіде жаңағы ауру жатса, соған жаңағы жақын жерден сол палатадан қосады, жаңағы кислород беріледі ауру болса. Енді ондай болған жоқ енді. Одан кейін бізде жаңағы кислородный баллон 30 новый цифровой флюорография қойдық. Ол да осы жаңа. Одан кейін біздің реанимобиль дейді жаңағы новый скорый помощь жаңа да облыста бәріне берді ғой. Сонда бір қазір новый жаңадан реанимобиль алынды. Енді одан кейінгі жаңағы тағы бірінші толқындағы ең үлкен мәселе бүкіл Қазақстан бойынша, бүкіл дүниежүзі бойынша дәрі дәрмек жетпеді ғой. Бүгінгі күні бізде екі айға жететін запасымыз бар. Бағалары тұрақты ма? Бағаларын қалай қадағалап жатырсыздар дәрілердің? Енді бірінші толқында дәрілер қымбат болды. Жоқ, мынау больницаның дәрілерін айтып отырмын. Сіз емханалардың? Емханаларда. Противовирусный дейді препарат 200 упаковка бар, антибиотик 10-10 группа дейді. 20 мың упаковка бар, антикоагулянты 150 упаковкасы бар, гормональный препарат 525 упаковкасы бар. Сосын кейін жаңағы средство индивидуальной защиты, халат, жаңағы респиратор, оларда жеткілікті 2 айға жететін запасымыз бар. Средство индивидуальной защиты жаңағы киінетін, олар көп қолданатын 2200 штук бар. Сосын кейін жаңағы бір рет қолданатындары бар 900 штук. Одан кейін маска, алғашында маска жетпейтін кезде осында проблема болды. Қазір бізде 40 мың маска бар бүгінгі күнге. Енді... Түсінікті. Енді емханаларда барынша сырқаттанып қалған жандарды емдеуге мүмкіндік бар деп тұрсыз ғой, енді қамтамасыз етіп қойдыңыздар, дұрыс қой? Жақсы, енді... Жақсы, енді дәріханалардағы жағдайды айтыңызшы. Жалпы, енді бірінші толқында да біз дәрі-дәрмек таппай сабылдық, жан-жақтан іздедік, тапсырыс беріп алдырдық деген сияқты. Бетперденің де бағасын осы кезде айтып өтсеңіз, мәселен, қаулыға сәйкес 60 теңгеге дейін сатылу керек қой. Қалай қадағалап жатырсыздар? Жалпы, баға тұрақты ма? Барлық жерде олардың бетпердені
bağası kötürüp kettik o. Yeah. Gaz en Taldoron'da 25-30 denge olsa, gaz bizde sol 30-35 dengenin arasında tekelde 7-8 aptekamız var. Mm-hmm. Aptekadan başka jağı magazinin içinde işçilerine, jağı magazinçiler, jağı maskalarda satıp tır. Oğan biz koyduğumuz yok, ol jağı salapanlı meşoçukta. Oğan ruhsat berildi, ruhsat bergende satuğa biz karşı emes biz ondaylar. Bugün günü maskeden jağı dər-dərmekten problem yok. Ana günü işkene aspirin yok deyip aytılgan sözler bol koy, bırak bunun bugün günü bärlik dər-dərmek var. Dər-dərmek zapası var, şıkanday problemi yok. Emdeyden jağı bizden en birinci jaksı kuantatını mına Taldorandağı jağı ortalık infeksiyonluk balinsa açıldı o. Yeah. Bükül jağı ağırlar osu Taldoran regionunda soğan barat, bizdeki jağı o şeyden sortta jağı hatta organlarını gene jiberemiz, kalganlarını özümüz o şeyde dər-dərmekin jağı özlerine aytıp emdep karab oturmuz. Şimdi o şun bükün problemi yok, şimdi o sekinci ondan da bir kuantatın jağıday ötü jengil uba atır, jengil tur. Birinci tolkunga karaganda jengil deysiz go, ya? Ötü jengil uba atır, şimdi şunu gerek buna. Без симптомный дип, кейбіреуден звондап қатсын, қалай ауырған, даже сенбей, дәне күні мына выбордың алдында жасадық қой. Иә. Әгі выборға қатысатын адамдардың бәрін, избирательдердің, наблюдательдердің арасынан соның бес адам шықты. Соның біреуіне звондап сұрасам, ешқандай ауырым белгісі жоқ. Сонымен айттым, енді үйде отыруымыз керек, 14 күнге дейін. Жаңа бір мұғалім екен, дистанционный обучениеде болған, жаңғыз өзі тұрады екен. Ишкандай аурум жок деген. Сондай энди өзү өкмөт бир жагынан министрство здравоохранения бир реттейт чыгар. Ошолор жагы бурунго гриптен да жеңил болот. Мисалы, бурун грипп болгон кезде баса жатып ауырып, элдер катты ауырышып, азыр жеңил туруп болот. Жакшы, түшүнүктү. Энди Жанат мырза, азыркы кезде окуу, мына балдардын мектепке баруу жөнүндө әңгіме козголуп жатыр го. Жалпы энди 2090-дан баштап, мына алдагы 90-дан баштап окуучулар башталыш сыныптар жана 9-11 сыныптар мектепке барып окуйт деп жатырбыз. Сол канчалык кадагаланып жатыр? Расмен де мектепке барып бүгүнден баштап сабак башталды го энди? Я, биз энди ана күнү осы жылдын аягында текелде аурушандык көтөрүлүп кетти. Содон кийин мен өзүм осы өзүмүздүн каулу кабылдадым. Мына мектептерди жооп, жана детсаттар жооп, өткөнү кейин келсе осы экинчи толкунда декабрь айында жакшы катты көтөрүлүп кетти. Одон кийин өзүм мына облустун келишип отуруп жанагы постановление каулу чыгарып мектептер менен детсаттардын баарын жаптык. Онун алдында жанагы мектептер 15 баладан окуду го жанагы. Yeah, мына бизде мектептер бар, биринчи кордондо, сосын кийин рудничныйда. Алардын баарын жаптык. Энди азыр энди мамлекеттин өзү каулусу боюнча осы 12-сінен баштап, жана бүгүн кеше выбор болду го, көбүнесе мектептер, детсаттарда бүгүнкү күнү бүгүн баардык жерлерди жалпы обработка жүрүп атыр, дезинфекциялык. Энди башка биздин Алматы регионуна, Алматы облусуна 12-сінен баштап оку деген. Бирок энди биздики мына осы январ осы, январдын айында бизде айтып отурмун го, текелде 41 адам ауырды. Энди осы аким Батыр Кайырханович менен анан өзүбүз келишип, селектордон кийин биз энди 18-ге дейин тура турайык деп турбуз. Мына аурудун несине карай. Кеше мисалы алдыңкы күнү 13 жагдай тиркелсе, кеше 10 күнү 18 жагдай тиркелди. Азыр бүгүн биздин жумушчулар жумуш иштеп атыр, барлык ошоктор текшерилип атыр. Энди соган карай, биз энди осы жагдайга байланышты ана күнү кызыл зонага киргенбиз. Энди осы жагдайга байланышты энди акимдин акылдашып отуруп 18 январга дейин токтотуп турайык дедик. Мына жагдайга байланышты эгер баары жакшы болуп басылып атса, биз мынаны мектептерде ачабыз. 9-11, 12 класс, мен жагы малокомплектный жагы 1 класстан 4 класска деди го. Баары 15 баладан. Онун баарына жагдай жасалынган. Энди бүгүн мектептерде ана күнү 1 сентябрдын алдында баардык мектептерде бүкүл жагы куралдар Гаранонун өкмөтүнүн талабы менен бүкүл мектептерде жагы шлюз дейт. Кирген бетте жан жагынан жагы дезинфекция жасады го. Сондайлар баардык мектептерде, биздин 8 мектебинде коюлду. Ана күнү осы шлюздардын мектептерде жагы выборный участок өзүм аралап көргөн кезде өзүм көзүм жетти. Суусуна жагындай дезинфекция себеп
жаңа басқа да дезрасторлар сосын кейін жаңағы барлық алгоритм бойынша біз мектептермен дезрастормен бәрін жұмыс атқарып бәрлеріне жаңағы өзіміздің қағаздарды құжаттарды көрсетіп бәрлеріне түсіндіру жұмыстарын өткізіп біздің врачтар дәрігерлер барлық мектептерді аралап мұғалімдермен жаңағы бүкіл қалай жұмыс істеу керек не істеу керек 3 сағат сайын жаңағы терезені ашып жаңағы желдету жаңағы дезрежим дейді бізде мысалы 3 сағат сайын ненің үшін ауаны тазартып тұру керек қой ішінде иә ауаны тазартып жаңағы дезабородка жасап сонымен ручной мына есіктің тұтқаларын жаңағы обработка жасап иә сақтық шаралардың барлығы сақталып тұр ғой сіздерде бәрін қадағалап отырсыздар иә сақтық шараларының бәрі ол енді бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұйғарымымен келіп отыр ғой бізге қазір бүкіл бүкіл барлық дүниежүзіндегі барлық біз енді солардың инструкциясы жаңағы айту бойынша жұмыс істеп отырмыз барлық жаңағы расстояние дейді жаңағы басқа да жаңағы мектептерде детсадтардағы магазиндердің барлық шаралар сол бізде де мысалы америкада польшада барлық жерде бірдей болып жатыр ол шаралар жаңағы ең негізгі мәселе жаңағы адамдардың ара қатынастығын азайту олар бір бірінен жұқтырмау енді бұл ауру воздушный каплин дейді ғой ауа арқылы жұғады енді сондықтан осындай шара жүріп жатыр жанат мырза жаңа жоғарыда айтып өттік қой енді мектептер жөнінде айттық балабақшалардың қаншауы бар сіздің қалада және де олар қаншалықты жұмыс жасап жатыр жаңа жабылдық деп жатырсыз ғой қанша балабақша жұмыс жасап жатыр қазіргі таңда соны айтып өтіңізші бүгінгі күнде бізде Текелде 5 балабақша бар балабақшалар біз 11 декабрьден бастап менің қаулыммен жапқанбыз жаңағы ауыр көбейіп кетті дедім ғой бүгінгі күні әлі ешқайсысы істеген жоқ енді осы 18-нен кейін эпидобстановка дейді ғой бізді осы жағдайға қарап ашамыз деп отырмыз енді құдай бұйырса жағдай жақсы болса ашамыз енді балалар жаңағы бізге де звондап жатыр балаларды қалдыратын орын жоқ деп жаңағы көбінесе мына дәрігерлер сұрап жатыр енді ондай жағдай болса жаңағы бәрі тынышталса енді вообще мына дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының айтуы бойынша қазіргі осы ең көтерілетін ай январь айы деп отыр январьдан кейін ақырындап бастап одан кейін жаңағы жазда үлкен бір толқын болатын шығар деп отыр одан кейін сентябрьде бастап деп отыр ғой енді бізге енді біздің енді бір күтіп отырғанымыз мына вакцинация жөнінен вакцина қазір осы вакцина болса мынау қазір мынау воздушный капельный инфекция неуправляемый дейді бағынбайды біздің жаңағы істеп жатқан шараларға көбінесе жасап отырмын ғой бірақ енді мынау неуправляемый инфекция дейді бағынбайды енді қазір енді осы аурулардың өзі вакцина управляемый жаңағы вакцинамен қарайтын вакцинаға қарамайды деп жаңағы екіге бөлініп тұр ғой осы вакцина шықса иә осы вакцина болса енді адамның жаңағы иммунитеті көтеріліп жаңағы антителасы вырабатываться етіп осы жаңағы құтылатын шығармыз деген ойдамыз енді басқа бұрынғы инфекцияларға қарасам бұрынғы тарихқа жүгінсек осы ауруға жұқпалы аурулардың ең бірінші тоқтататын ол вакцина енді қазіргі күнде көптеген әңгіме отыр ғой вакцинаны біреулер жамандап жатыр біреулер жақсылап жатыр мен енді жұмыс істегеніме 38 жыл болды вакцинаның бізге керек вакцина енді бұдан бұл екпеден бас тартуға қарапайым халықтың мысалға бас тартуға құқы бар ма әлде міндетті түрде барлығын екпе өткізу керек пе иә ана біздің жаңадан заң қабылдады ғой кодекс о здоровье народа денсаулық сақтау туралы кодекс жаңадан қабылданды сол бойынша әрбір адам өзінің конституционный правосы бар ол бас тартуға болады бірақ енді менің айтарым мына бізде бүгінгі күні қазақстанда 21 инфекцияға қарсы вакцина бар мен өзім осы алдыңғы жылы алматыда үлкен конференция болды международный конференция жаңағы бұрынғы совет одағында болған мемлекеттер алматыда үлкен конференция болды соған өзім қатыстым сондағы байқағаным бүкіл мына тәжіктер қырғыздар орыстардың жаңағы басқа да беларусь украинадан
келген оқымысты жаңағы профессорлар докладтарын тыңдады. Сонда біздің мысалы мына жасап отқан иммунопрофилактика орны, халыққа жасап отқан егу мына вакцинация туралы бізге завидуйды деп бізге қызғанышпен қарады Қазақстанға. Біз бүгінгі күні 21 жұқпаға қарсы бізде бесплатно жаңа вакцинация жүріп отыр. Олар да көбінесе жоқ. Мысалы біздің жаңа айтып өткен жаңа гепатит А деген ауруға вакцинация. Одан кейін хип деген бір ауру бар, мына өкпелерде өкпеген ететін. Енді сонда жаңа қызғанып қарайды бізге басқа мемлекеттер. Сіздердің үкіметтеріңіз көптеген ақша бөледі екен. Бізде енді осы республика бойынша, облыс бойынша бізде осы ақша аяған бір көргем жоқ. Барлық мына бұл енді жаңағы национальный безопасность дейді ғой. Бұл жаңағы вакцинация. Бұл жаңағы мына ауру көрсетіп отыр. Жаңағы ешқандай ештеңе қарамайды жаңағы. Экономиканы да бәрін құртып, басқа дүниені құртып отыр. Сондықтан жаңағы мына жұқпаға қарсы осындай вакцинация болмаса, оған басқа шара жоқ. Жақсы, енді жаңа айтып өттіңіз ғой, бір сіздің сөзіңізге қарасақ, біз 42 айына дейін әлі де осы аурумен күресеміз індетпен, иә? Барынша сақтық шараларын сол уақытқа дейін сақтап келуіміз керекпіз бе? Ол менің айтып отырғаным жоқ, ол енді жаңағы бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының прогнозы. Иә. Ол одан да может сезіп те шығар. Енді осы енді айтқандар келіп отыр. Ол жерде бос жай адамдар отырған жоқ, ол жерде профессор, академик оқыған оқымысты ученылар отыр ғой. Олар жаңа өзі мына жұқпалы ауруларының заңдылықтары бар. Мысалы мына грипп деген ауру мысалы күзде басталады ғой. Күзде басталады, қыста барып бітеді. Сол сияқты оның жаңағы ай сайын күз жаз мезгілінде де кейбіреулер бастырады, кейде біреулері қысты қорқатын вирустар бар аурулар. Сол сияқты өзінің заңдылықтары бар, ол көтеріліп түседі. Ол енді жаңағы бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұжымының прогнозы бойынша сондай айтылған сөз. Енді может егер вакцинация басталып кетсе, егер біздің енді Қазақстанымыз онша үлкен мемлекет емес қой, енді 15 миллион бәрін тіпті бір 80% вакцинация етсек, бұл ауру тоқтау керек заң бойынша. Жақсы, түсінікті. Сосын кейін мына вакцинация туралы көп мына елдер айтып жатады, зиян деп. Енді оны бір айта кететін мәселе, мен енді айттым ғой 38 жыл жұмыс істеп, оны ол жерде отырған адамдар, лабораторияда жаңағы істеп отырған адамдар, ол біз сияқты жай врачтар емес. Ол жерде оқыған білімді ең төменгісі сол кандидат наук шығар или профессор академиктер отыр. Олардың жасап жатқан дүниелеріне араласып, оларға ақыл айтқан дұрыс емес сияқты деп ойлаймын. Мына халыққа айтып отырған мына қазақта бір жаңа үлкен жаңа сөз бар, өзің білме білген тілін алма дейді. Сол сияқты мынау ол жаңағы қарсы жасалып жатқан дүние. Содан кейін мына осложнение көбінесе айтады, осложнение болып жатыр, мына үйтіп жатыр бүйтіп жатыр деп. Ол енді ол өзі адамның мысалы адамның аурудың 20% наследственный дейді, мына тек арқылы беріледі. Иә. Ол аурулар көбінесе көрінбейді. Мысалы кейбіреулер жаңағы эпилепсия деген бір аурулар бар ғой, оларға мысалы салуға болмайды. Сонда көп көрінбейтін ауру 20% біздің жаңағы наследственный аурулар. Олар ол жаңағы адам өзінің наследственный ауру екенін білмеуі мүмкін. Сондықтан жаңағы жасаған кезде сондай бір қарсы жаңағы жасамайтын жаңағы вакцина алмайтын адамдар алып қалады да, оның кейін осложнение береді. Жаңағы ол өзі біздің инструкцияда жазып қойған, ондай аурулары болса оған салуға болмайды деп. Сондықтан оның жаңағы оның историясын жаңағы адамның өзі де білмеуі мүмкін, жаңағы врачтар да білмей қалуы мүмкін. Сондықтан сондай болып жатқан шығар деп өзім ойлаймын. Менің өзім ойым жаңағы. Жаңағы осложнение сондайдан болады. Бірақ енді қазіргі кезде жаңағы ең қорқыныштысы мына вакцина сақтау қалада өтсе дейді. Жаңағы бізде қазіргі күнге жаңағы складтарымыз бар, жаңағы дәрі дәрмектің мына нені шприцтардың бәрі уже дайындалған, стерильный. Ол баяғыда осыдан бір 20 жыл 30 жыл бұрын болатын сондай проблема. Жаңағы транспортировка кезінде жаңағы вакцина келе жатқан кезде или сақтау кезінде дұрыс сақталынбайды.
немесе жаңағы нестерини жаңағы шпилистер арқылы салып сондай бір проблема болады. Қазір ондай проблема жоқ. Бәрі стерильный, бәрі жасалған жаңағы мысалы вакцинада индикатор дейді. Мысалы вакцина бұзылса, жаңағы өзі көрсетеді, көгеріп кетеді, жаңағы ол жүйе автоматически жаңағы алып қолданыстан алып салынады. Сондықтан вакцинаға сену керек. Мен өз басым мысалы мына гриппен көп ауыратын адаммын. Осымен жылда прививка аламын өзім жеке басым. Мына ешқандай прививка салғаны осы 10 жыл бойы мен грипп деген ауру білмеймін. Осы екпеден де бас тартпайсыз ғой, иә? Өзіңіз. Жоқ, мен бас тартпаймын. Осы өзім наоборот осы вакцинаны іздеп жүріп тауып бала шағама бәрін ектіремін. Өйткені мен оған сенемін. Өз басым сенемін. Өзі сондықтан жаңағы мына халыққа айтарым, мына отырған біздің доктор, нау профессорлар, жаңағы оқымыстыларға істеп отырған жұмыстар, олар да жаңағы мал бағып жүрген адам емес. Қанша жыл, 20-30 жыл жұмыс істейтін адамдар, оларға сену керек. Олар да бос отырған жоқ қой, олар да өз жауап береді. Сондықтан жаңағы мына адамдар арасында бір жаңағы адамдар болады, жаңағы бір-біріне соғып, жаңағы сондықтан дүрліктірмей елді мына вакциналуға шақырамын. Рахмет, Жанат Мырза, енді біз сіз енді қазір қаладағы ахуалды барынша түсіндіріп жатырсыз ғой, енді өзіңіздің жұмысыңызға, қызметіңізге барынша жұмыс жасап атқаныңызды білеміз, атқарып жатқаныңызға сенеміз. Дегенмен де мына көбінесе ата-аналарды уайымдататын жағдай қазіргі таңда балалары, яғни бұл екінші толқын балаларға көбірек қатты тиюі мүмкін деген оқып жатырмыз ғой осындай ақпараттарды. Сіз не дейсіз? Жалпы расымен де екінші толқын балаларға қауіптірек пе? Қалай сақтануы керек? Маман ретінде біздің қала тұрғындарына, жалпы көрермендерімізге түсіндіріп өтіңізші, қалай сақтануымыз керек, не істеуіміз керек, барынша жауапкершілікте болайық. Балаларды айта кететін, мына осы бірінші толқында ауырған балалар саны аз болды. Өйткені мына балалардың иммунитеті жаңағы біз сияқты үлкен адамдардікіндей емес, олардың жаңағы иммунитеті жақсы, жаңағы олардың алған прививкалары бар. Мысалы жаңағы енді мен БЦЖ, мына мысалы біздің осы бұрынғы Совет одағында болған мемлекеттердің жаңағы көп таралмау БЦЖ инфекциясын жаңағы алған вакцинаның осы неге ковидке көп әсері бар деген әңгіме шықты. Мысалы ол да болуы мүмкін. Содан кейін балалардың денсаулығы, енді үлкен адамдар, енді біздің ең көп мысалы біздің қаулыларымызда бар, 65-тегі асқан адамдар далаға шықпасын деп. Енді олардың да жаңағы жас келгеннен кейін бізде өзіміз сондай, біз енді бірақ жас балалардың денсаулығы жаңағы иммунитеті анауын берілген әлі бұзыла қойған жоқ. Олардың күш жігері бар ғой енді денесінде. Соған байланысты деп ойлаймын. Енді екінші толқында бізде мысалы 28 бала ауырды, бірақ оның біреуі де жаңағы қатты ауырған жоқ, жеңіл түрі. Жеңіл түрі болды. Біреуі тұм жаңағы үйде, жаңағы бізде қазір анаға дистанционды оқытып отыр ғой. Иә. Сондықтан сол балалар әр баланың қайдан жұқтырды, қайдан несін анализ жасаған кезде үйде тұрған балалар сол енді далада шығып ойнайтын шығар, сонда бір жұқтырған шығар, бірақ енді жеңіл, өте жеңіл. Жаңағы бес симптомы дейді ғой, сондай болды балалар. Енді балаларға қорқатын не жоқ, енді өзі сақтасын. Енді қалай сақтануымыз керек? Барлық жағдай жақсы. Маман ретінде айтып отырсыз? Балаларды енді маман ретінде балаларға жаз бойы жағдай жасау керек. Мысалы мен Ескелді ауданында істедім, Текелі қаласында бізде бассейн бар. Жаз бойы балалар судан шықпайды. Мысалы бассейнге түседі, ол деген бассейн дегеніңіз жаңағы балалардың денсаулығын күшейтеді. Жазда балалар ойнау керек, жаңағы күнге күйу керек, ойнау керек, денсаулығын шынықтыру керек. Жаңағы сонда ғана баланың денсаулығы жақсы болады. Мысалы мен өзі Ескелді істеген кезде акиматтағы жаңағы әкімдерге айтатынмын. Мысалы мына Текелі қаласында бассейн бар, бізде Қарабұлақта бассейн жоқ деп. Сол сияқты мына бұрын қызғана қарайтынбыз. Мысалы мен қазір маман ретінде Текеліге, мен биыл жазда бассейн істемедім, бірақ енді тәуба, балалар онша көп ауырған жоқ. Сол енді жаз бойы жаңағы лагерьлерге бару керек, балалар шынықтыру керек, денсаулығын шынықтыру керек, жаңағы суға түсу керек, ойнау керек. Енді бізде Текелде барлық жағдай бар, суға түсетін.
Соған байланысты балалардың енді денсаулығы. Жақсы. Ол жаңа біз сияқты адамымыз. Жанат мырза, әңгімеңізге рахмет, жұмысыңызға береке тілейміз. Қымбатты көрермен, біздің бағдарламамыз осымен аяқталды. Бүгінгі онлайн сұхбатта Текелі қаласының санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқарма басшысы Жанат Қайролдаұлы Мұсабековпен сұхбаттасқан болатынбыз. Лайым, індетсіз, бейбіт күнде сұхбаттасуға жазсын. Аман, сау болыңыздар.